Бүгін Алматы қаласы Әуезов ауданы әкімі аппаратының ғимаратында мемлекеттік қызмет департаментінің қолдауымен ашық есік күні өтті. Іс-шараның мақсаты аппараттың бөлімдері көрсететін мемлекеттік қызметтерді алу тәртібін түсіндіру. Азаматтарды қабылдау нәтижесі бойынша 23 келушіге нұсқау берілген. Айта кетейік, Әуезов ауданынан бастау алған бұл үрдіс келесі бейсенбіде Алатау ауданында жалғасады. Үніне құлақ асатын мемлекет деп айтылып жатыр. Бүкіл жерде президентіміздің айтқан сөзі бар. Соған орай осы ұйымдастырған іс-шара осы жерде халықтың қандай үні бар, осы ауданның не деген сұрақтары бар, соның бәріне құлақ асып, жаңағы кезекті өзіміздің ұсыныстарымызды беріп жатырық. Қолымыздан келгенше көмегімізді де қол ұшымыз тигізіп жатырық.